Сәлем достар, сіздермен бірге мен Гүлназ. Бүгін сіздермен бірге вафль пісіретін боламыз. Бізге керекті заттар 5 жұмыртқа, қант, еріген сары май, ұн. Ең бірінші жұмыртқамызды жарып саламыз. Қант салып, араластырып аламыз. Сіздер миксермен істесеңіздер де болады. Барлығының құрамын видеоның астына қалдырып кететін боламын. Енді еріген сары майымызды құямыз. Ешқандай разрыхитель сода қоспаймыз. Енді ұнымызды 3 бөлікке бөліп, електен өткізіп, осылай араластырып аламыз. Бұл тексерілген сенімді рецепт, сондықтан жасап көрулеріңізге болады. Ұнымызды осылай 3 бөлікке бөліп, салып, жақсылап араластырамыз. Мінекей, бізде осындай масса дайын болып қалды. Сіздер миксермен істесеңіздер, бұдан да жылдамырақ болады. Мен кішкене араластырып жіберем, өйткені кішкене артықтеу болып қалды. Дайын болды. Енді бізге электрический вафлинца керек, қыздырып қоямыз да. Осылай кішілеу қасықпен жартылып құйып. Бұл өте тез піседі, сондықтан қарап тұруды ұмытпаңыздар. Мінекей, бірінші вафліміз дайын болып пісіп қалды. Енді осылай ораймыз. Сіздерге тағы бір түрін көрсетейін. Осындай кішірек қасықпен жартылып қойсаңыздар жеткілікті. Мінекей пісті. Енді екінші түрі осындай түріне салып, осындай формада жасасаңыздар да болады. Мінекей түрінен де көрініп тұр, өте қытырлақ болып шығады. Тағы бір түрін жасайық. Мінекей осылай. Үстелімізге сән береді және балалардың сүйікті тағамы деуге болады. Осындай домалақ түрмен тағы біреуін жасадым. Біздің вафлиларымыз дайын болды. Менің каналыма тіркеліп, қоңырау шанды басып кетуді ұмытпаңыздар.